Ой, рахмет мінекей. Тойдың аяғына шейін өздеріңіз-ақ зомби болып қаласыздар кәдімгідей. Мынау қол айналып жатыр ма екен, қол айналып жатыр ма екен деп. Ал енді жалпы қадірлағандар, бүгінгі тойдың бүгінгі ең басты қаһарманы Асқат. Шыны керек қой енді. Соны ортаға шақырайық. Музыкасыз мынандай шапалақпен. Келсін, сөйлесейік. Не қылып жүр бұл бала? Осы уақытқа шейін неғып үйленбеді? Білейік дегенім ғой. Кел ал, Асқат, 1 2 3. Бол енді қолыма ұрады. Боша! Ой, мінекей. Ал, Асеке, тойың құтты болсын енді. Бір жүрісіне қарасаң, бір үйленіп жатқан бала емес, сүндет тойып жатқан бала сияқты бір. Асықпайды, жаймен бүйтіп. Үйдің кішкентай екенін көрініп тұр, бүйтіп жүріп бүйтіп. Деп. Ал енді Асеке, тойың құтты болсын, шын жүректен құттаймыз мінекей. Бұл жігітке де оңай емес, шыны керек. Мынандай азамат, нешедесің қазір, Асқат? 23-те. 23-те. Мынандай түрің бар, мынандай бойың бар, жүре тұрмайсың ба шамалы? Бүгін барлығымыз Асқат үйленіп жатыр деп тойында отыр қуанып. Ал бұл тәуелсіздігінен айырылып жатыр бүгін. Бойдақ күннен айырылып жатыр. Рас қой? Мысалы, Асқат қараш қандай азамат? Мысалға, Айгеріммен таныспай тұрғанда, Айгерімді көрмей тұрғанда, Айгерімді білмейтін кезінде бұл деген көптеген қыздармен танысты. Мысалы, көптеген группалас қыздар болды, кластас қыздар болды. Көптеген қыздардың сол кісіне номерін жазып алды. Енді сол қыздардың барлығының аты жөні өзгереді. Өйткені сот кісін тексеретін адам бар қазір оны. Мысалы, сот кісінде Айгүл деген қыздың номері болуы мүмкін. Енді ол Айбек сварщик болып кетеді. Шыннан да ғой, Мейрамгүл деген қыздар болуы мүмкін, Мейрамбек Беспаев болып кетеді мысалға. Рас қой. Рас деп қойды. Ал Асқат, енді жаныма тұр. Сен жалпы Асқат келсең, сен армияға бардың ба? Жоқ. Армияға бармапты. Армияға бармағанда мен де барған жоқпын. Бармай қой. Ұрат дейді ғой. Түйіп тастайды дейді ғой. Барма. Жалпы, ойнамайдан бар. Жалпы, ер адам өмірінде ант қабылдап көрдің ба? Ант. Жоқ. Ант қабылдап көрмепті. Жалпы, ер адам, жігіттер, өмірінде бір рет болса да ант қабылдап көру керек екен. Я отанның алдында, я отбасының алдында. Енді бүгін отбасының алдында ант берейін деп тұр. Өйткені отан отбасынан басталады дейді. Рас қой? Қазір мен не айтам, сен сол әр айтқан сөзіме кәдімгідей менің айтып отырсың, иә? Мен не айтам, соны айт. Ант қабылдайық. Ағайын туысқанның алдында. Мен не айтам, сен соны айтып тұр дегенім ғой. Айгерім орнынан тұрып тыңда. Ой, мінекей. Ал, бастаймыз. Мен бүгіннен бастап Айгерімнен басқа қызға көз салмаймын. Ей, тұра тұр. Бастаймыз. Мен просто мен естімем, өзің айта бер. Баста. Мен бүгіннен бастап Айгерімнен басқа қызға көз салмаймын. Мен бүгіннен бастап Айгерімнен басқа қызға көз салмаймын. О! Көз салмаймын. Молодец. Мына жерде 1-2 досы, чорт екен деген дауыс шығады. Құдай сақтасын. Көз салсам да сөз салмаймын. Көз салсам да сөз салмаймын. О! Сөз салмаса болды, главный. Көзді салам деп салмайсың ғой мысалға. Көз өзі кетіп қала береді. Театасын бит кетіп қала береді. Көзге еге боламайды енді ешкім. Сөз салсам да қол салмаймын де. О, міне осы апасына. Сөз салсам да қол салмаймын де. Давай, айт. Сөз салсам да қол салмаймын. О, міне. Главный қол салмау керек. Ең апасын сол. Сөз, мысалы мен Асқат біреуге сөз салып тұрса сенеді деп айтамаймын. Ешкім сенбейді маған. Қош, ертеңінде айтпашы маған деп кетіп қалады шынымен де. Қол салмаймын деп. Қол салсам да, енді былай деп айт. Не айтуға болады? Былай деп айт. Қол салсам да, енді басқа қыздың воротасына гол салмаймын деші. Вот міне осы. Қол салсам да, гол салмаймын деп. Қол салсам да... Ей, қой болды, мынау айтайын деді ғой кәдімгі. Қой, айтпа. Әкел микрофон. Кел, отыра бер. Айтайын деп тұр ғой кәдімгі. Қазақстан футбол құрамасы саламаған голды бұл қаяқтан салады енді шыны керек. Шахтер саламаған голды, Атырау, Ақтөбе саламаған голды сен қаяқтан саласың. Енді шыны керек, бүгін қосылып жатқан қосағы мен қосағар. Бізге әрине қалжың ғой. Сөзде салма, көзде салма, қолда салма. Мінекей бүгін Айгерімдей өзінің қолыңа қондырып отырған аққуыңды мәңгі бағалап өттейміз саған. Енді Асқаттың бір қалада жүргені, қаланың баласы көпті көрген екенін көрініп тұр мына жерде. Шыны керек. Мысалы, екеуміз салыстырып көріңіздерші, қайсысы ауылдың баласына ұқсайды? Сен деп жатыр маған, мысалы, шынымен де. Айтайын мен, мысалға, қарашы. Не деген костюм шалбар кигеннің өзі үстіне.
Жүрген жүрісі, тұрған тұрысы. Не деген бала дейсің, бірден білесің. Ауыл көрмеген о біраздан бері. Шынымен де қойынды. Асхат, отыршы орнына. Жайғасшы. Қошеметтеріңіз.